Ақтөбеде үш ауысымды мектептер саны азайып келеді. Қала іргесіндегі Заречный 4 елді мекенде 1000 орындық жаңа мектеп пайдалануға берілді. Білім ордасы заманға сай мәдениет, спорт залдары, информатика, лингафон, физика, химия кабинеттері қажетті құрал жабдықтармен толық қамтылған. Шеберхана мен кітапхана да бар. 300 орынды асханада талапқа сай. Шаһарда осыған дейін 6 мектепте оқушылар 3 ауысыммен оқып келген еді. Енді мәселенің түйіні тарқады. Облыста биылдағы 2 жаңа мектеп пен 2 балабақша іске қосылады. Ал келер жылы 6 жаңа мектеп ашу жоспары бар. Өте қуаныштымыз жаңадан мектептің ашылып жатқанына. Мен өзімнің 4 балам бар, 2 балам мектеп жасында. Болашақта енді осы қалған 2 балам да осы мектепте білім алып шығады деген ойдамыз. Қазіргі күні біздің облысымызда 17 мектеп салынып жатыр. Енді жылдың аяғына дейін әлі де біз 4 мектеп санын іске қосамыз.